Ема базар жоқ, қазір кофе дайындамасам, что-то қарным ашып тұр, қазір жұмысқа тезірек бару керек, болмаса босс мені жұмыстан қуып жібереді. Сондықтан қазір кофе дайындап жіберейін. Қазір мына жерден кофе тауып аламын, сөйтіп кофені дайындай берейін. Міне базар жоқ, кофе дәмді екен шынымен де. Қазір осының кофені ішіп жұмысқа бармасам, а то мені босс тағы да айлық бермеуі мүмкін. Сондықтан қазір кофені тезірек ішіп жұмысқа бара берейін. Ема базар жоқ, бүгін қандай жұмыс болады екен, е? Кеше босс маған ерте келсін деп, бүгін срочно бір маңызды жұмыс болады сияқты ғой деймін. Қазір мына кофені ішіп тез бармасам жұмысыма. Базар жоқ, мына кофе шынымен де ыстық екен ше, бәрін ішіп тастау керек, қазір болмаса қарным ашып қалады жұмыста. Ема базар жоқ. Қазір осы кофені ішіп шынымен де жұмысқа бармасам, а то босс мені жұмыстан қуып жіберуі мүмкін. Ема базар жоқ, сөйтіп айлық болмай қалады. Қазір жұмысқа тезірек бармасам. Маған қызық болып тұрған бүгін қандай жұмыс болады екен, е? Кеше маған босс бүгін ерте келсін деген, бүгін срочно бір жұмыс болады сияқты, бірақ қандай жұмыс екенін әлі білмей жатырмын. Қазір жұмысқа бармасам қандай жұмыс екен, бүгін мүмкін маған айлық беретін шығар, сондықтан бір жұмысқа тапсыратын шығар. Қазір шынымен де жұмысқа бармасам. Міне кофе де бітті, қазір осыны ішіп жұмысқа бара бермесем, қазір машинама отыра берейін. Ема базар жоқ, қазір мен машинама отырып жұмыстан бара берейін. Ема қазір кеш қалмасам болды, главный. Міне көлігімде отырдым, енді кете берейін қазір жұмысқа. Ема мына жерде пробка болмаса болды, главный. Міне жұмысқа да келдім, қазір мына жігіттермен амандасайын. Ассалаумағалейкум жігіттер, чё там қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум бастық, чё там қалыңыз қалай? Мені бір срочно жұмысқа шақырдыңыз ба? Мені қандай көмегім керек болып тұр? Қандай жұмысқа керек болып мен соны түсінбей жатырмын. Маған айтыңыз, қандай любой жұмыс орындап бере аламын, бірақ кішкене ақша қосасыз ғой айлығыма. Уағалейкум ассалам, Джонни, чё там ерте келіпсің ғой бүгін? Молодец, бүгін мен саған бір срочно жұмыс беретін боламын. Сен бір товарды қаланың шетінен таситын боласың. Тау жақта білесің бе? Сол жаққа сен осы товарды тасуың керек болады. Базар жоқ, тауарды қаланың шетінен дейсіз бе? Ема, шынымен де алыс жер екен. Сонда маған қанша ақша бересіз осы тауар тасыған үшін? Қаланың шетіне сонда тау жаққа апару керекпін ғой. Иә, түсінікті, түсінікті жұмыс, бірақ оған тасу үшін қанша ақша бересіз примерно? Иә, тау жаққа қаланың шетіне сен осы көлігіңмен тауарлар тасуың керек болады. Осы жұмысты аяқтасаң, мен саған $1000 беретін боламын. Ема, шынымен де $1000 бересіз ба? Ема, базар жоқ, сонда осы жай ғана тауар тасыған үшін $1000 бересіз ба? Бастық, шынымен де күшті екенсіз. Ема, базар жоқ, сонда тауға жай тауарды апарған үшін $1000. Ема, ана күшті жұмыс екен, базар жоқ. Қазір ондай болса мен осы жұмысты атқара беремін. Иә, сен жай ғана тауар тасыған үшін $1000 беремін, бірақ егер сен тауарды жоғалтып алсаң, сен өзің штраф төлейсің, ұқтың ба? Қазір мына көлігіңе менің адамдарым тауар салатын болады, осы тауарды ешқайсысын жоғалтпайсың, ұқтың ба? Жолда жоғалтпасаң, саған штраф төлеткіземін. Қазір менің адамдарым сенің көлігіңе коробканы салады, осы коробканың ішінде ең қымбат заттар бар, ұқтың ба? Егер жоғалтып алсаң, сені көп ақша төлеткіземін. Сондықтан бұл жұмысқа мұқият қарап, басқа жолға кетіп қалма, тура осы адресқа бар, ұқтың ба? Ей, жігіттер, давайте Джоннидің көлігіне тауар сала беріңдер. Қазір Джонни осыны апаратын болады. Міне, Джонни, қазір сенің көлігіңе осы тауарлар салатын болады. Осы тауарларға мұқият қара, ұқтың ба? Базар жоқ, базар жоқ, осы заттарды апару керек па сонда? Ема, базар жоқ. Е, молодец, Джек, сен заттардың бәрін тез салып тапсың ғой. Ондай болса мен кете беремін жұмысыма. Ема, базар жоқ, заттар шынымен де көп екен. Ема, осыны сонда тау жаққа апару керек па? Жарайды, ондай болса қазір көлігіме отырып осы заттарды тау жаққа апарайын. Так, ондай болса мен қаланың шетіне шыға берейін, қазір тау жаққа жолға шыға берейін. Ема, базар жоқ, дала шынымен де ыстық екен. Ема, чё-то басым ауырып кетті ма? Қазір бір нәрсе ішпесем, а то мен қазір шөлдеп бара жатырмын ғой, дала конкретно ыстық екен. Қазір мына жерде бар ма екен, бір нәрсе көрейін қазір. Ема, қазір дүкеннен көрейін, бір нәрсе сатып алып аламын екен, қазір көрейін. Ассалаумағалейкум аға, мына жеміс жидектеріңіз қанша тұрады? Ема, мына жері көп екен жеміс жидек, қазір алып көрейін біреуін. Уағалейкум ассалам, мұнда ең арзан жеміс жидек килограммы 50 доллар тұрады. Ема, 50 доллар дейсіз ба килограмм? Ема, қымбат қой мынау. Кеттім мындай болса, басқа дүкенді көрейін. Ема, мына 50 доллар дей ма килограмм жеміс жидек? Мына кәдімгідей көбейтіп тастаған ғой бағасын. Ема, мен кеттім басқа жаққа. Ема, кеш батып кетті уже. Ема, мен кәдімгідей адасып кеттім ғой деймін. Че-то жол таба алмай қалдым ғой. Ема, ана бензин де бітейін деп жатыр. Енді не істеймін мен? Базар жоқ. Ема, осы жерден қазір бензин іздемесем, мына машинам тоқтап қалады ғой. Сөйтіп жаяу жүруге тура келеді. Ема, еще кеш батып қалды. Қазір мына жерде бір нәрсе іздеу керек. Қазір ұйықтайтын. Болмаса мен тоңып қаламын ғой машина ішінде. Ема, базар жоқ, мына жерде үй бар ма? Қазір үйдің ішіне кіріп көрейік, мүмкін адам бар шығар. Мына жерде көлік тұр, яғни осы үйде біреу тұратын сияқты ғой деймін. Қазір мына жерде адам іздеп көру керек, болмаса жататын жерді іздеу керек. Мына жерде шынымен де көлік бар екен ше, мына жерде адам тұру керек осы үйде ше. Қазір есікті қағып көрмесем, болмаса болмайды, далада ұйықтау. Ема, далада тоңып қаламын мен, дала суық еще. Мына үйде біреу бар ма? Есікті ашыңыз да, мен болмаса далада тоңып қаламын. Сіздің үйіңізде ұйықтауға бола ма? Мына машинада суық екен ше, сіздің үйіңізде біреу, мына үйде біреу бар ма өзі? Түсінбедім ше. Есікті ашып еді. Ема, базар жоқ, ешкім жоқ та. Қазір тоғылдатып көрейін тағы да. Мә, шынымен де ешкім жоқ сияқты. Қазір ондай болса білмеймін, бір нәрсе істеу керек. Мә, базар жоқ, мына үйде ешкім жоқ сияқты ғой деймін. Ема, енді не істеймін мен? Машинада ұйықтамайтын шығармын, қазір тоңып қаламын ғой. Еще ыңғайсыз машина ішінде. Қазір мына жерде көрейін, жататын бір жер болмаса, ема, ағаштың арасында жатпайтын шығармын. Қазір көрейін, мына жерде жататын да ұйықтайтын жер бар шығар. Ема, міне қараңғы да батты, енді қай жерге жатсам болады екен, е? Ема, мына жерде диван тұр ма? Қазір осы диванның үстінде ұйықтамасам, ема, машинада ыңғайсыз просто. Осы диванның үстінде жатпасам, базар жоқ, бірақ суық болады, енді шыдау керек. Ема, базар жоқ, базар жоқ. Ема, базар жоқ, мынау кім? Мен ұрған. Ема, анау маньяк па анау? Ема, тез қаштым, артынан кетіп отыр. Ема, базар жоқ, базар жоқ. Мынау немене өзі? Басына маска киіп алған ба? Қашу керек қой мына маньяктан. Ема, базар жоқ. Ема, анау менің артынан келе жатыр ма? Тез қашу керек мына маньяк. Ема, қолына пила ұстап алған ба? Базар жоқ, мынада қашып кету керек қазір, болмаса мені ұстап алады мынау. Ей, бері келе, қайда қашып барасың? Болмаса қазір сені кесіп тастайын пиламен. Давай, тоқта, қазір болмаса кесіп тастаймын. Тоқта, болмаса өкінетін боласың, қазір пиламен өзімді кесіп тастаймын. Давай, тоқта, өзім тоқта, болмаса мен сені тоқтатамын. Ема, базар жоқ, мына мен тоқта деймін ба? Бас деймін, анау қазір өлтіріп тастайды ғой мен. Тезірек қашуым керек мына маньяк шынымен де бас істемейді екен. Ема, ана пила ұстап алған қолына. Тезірек қашу керек, болмаса өлтіріп тастайды ғой мені. Ема, ана менің артыма қалмай келе жатыр ғой. Енді не істесе болады? Қайда қашып кетсе болады? Ема, ана басқа жаққа қашып кету сияқты ше, артымнан қалмайтын сияқты. Ема, ана маньяк шынымен де бас істемейді екен. Қайда қашсам болады екен? Ема, ана тау жақтан жол жоқ қой ше. Ема, енді не істеймін мен? Ема, ана маньяк арттан қалған сияқты. А, жоқ, мына артынан келе жатыр ғой. Ема, қаштым мынан. Ема, тез қашу керек мына маньяктан. Базар жоқ, базар жоқ. Ема, құлап түстім ғой. Мә саған. Ема, басым ай. Ема, ана маньяктан қашам деп құлап түстім. Ей, бері келе, қайда қашып барасың? Қазір сен бәрі ұстап аламын. Тоқта, давай. Қазір мына пиламен басын кесіп аламын болмаса. Ема, маньяк, кете бар, мен қаштым сенен. Ема, ана маньяк, мен басым кесіп аламын дей ма? Тез қашу керек мынадан, қазір болмаса мені өлтіріп тастайды мынау. Ема, анау әлі арттан қалмай келе жатыр ма? Енді істесе болады. Ема, қашу керек, мына маньяк шынымен шаршамайды екен, артынан вообще қалмай жатыр ғой. Енді бір нәрсе істеу керек, болмайды мынау артынан қазір қоймайтын сияқты вообще. Тез тез мына маньяктан қашып кету керек. Ема, ема, ана маньяк қайда? Артта көрінбейді ғой. Ема, мені тастап кеткен ба не? Базар жоқ, базар жоқ. Енді тез қашып кету керек, қазір тағы да келіп қалмаса болды. Ема, базар жоқ, мына маньяк сонда қайда кетіп қалған екен, е? Тез тез қашу керек, мына маньяк келместен бұрын тезірек кетіп қалу керек, мына артымнан қалып қалған ғой деймін, бірақ сонда да қашу керек, қазір келіп қалса, мені ұстап алса вообще жаман болады ғой. Қазір мына көлікке мініп көрейін, мүмкін мына көлікке мінуге болатын шығар. Менің көлігімде бензин бітіп қалды да, енді мына көлікке мінсек күшті болушы еді. Міне көлікке де отырдым, енді қазір көлікті жөндемесем, ема бензин бар ма екен ішінде, қазір көрейін. Ема бензин бар екен, ондай болса осы көлікке отырып кете берейін мен. Ема, ана маньяк тағы да келсе қазір. Қазір осы көлікпен ана ауылдан кетіп қалмасам, маньяк осы жерде жүр ғой деймін. Тез кетіп қалу керек, қазір мына қараңғы болып тұр, ема түк көрінбейді ше. Қазір осы ауылдан қашып өзімнің үйіме бармасам, ема мына жер шынымен де қорқынышты екен. Мына маньяк бетіне маска киіп алған ба? Базар жоқ, мына пиламен жүр ғой. Базар жоқ. Ема, ана маньяк. Мына маньяк мені қайдан тауып алған? Тез қашу керек, болмаса қазір артымнан ереді. Бері келе, Джонни, қазір сені ұстап алам, болмаса давай тоқта, мен сені уже шаршап кеттім, артынан ерем деп, давай тоқта. Мынау маньяк менің атымды қайдан біледі мынау? Ема, ана мен білетін сияқты ғой. Тез қашу керек мына таудан. Джонни, мен саған тоқта дедім, тоқта. Ема, базар жоқ, мына маньяктан тез қашуым керекпін, қазір мені ұстап алса болмайды да өлтіріп тастайды. Ема, ана қайда кетіп қалды маньяк, че-то көрінбей тұр. Бәрі сонда да қашу керек, мына ұстап алса мені өлтіріп тастайды ғой. Сондықтан тез қашайын мына маньяктан. Ема, ана маньяк мені артыма жетіп алды ғой, тез қашуым керек, мына пиласымен келе жатыр мені артымнан. Ема, ана тез жүгіреді екен шынымен ше. Ема, ана полицейский машина жатыр ма? Ема, оружие жатыр ғой, қазір алып алып осы атпаса мына маньяк. Қазір бір қару жарақты алып алайын. Қазір тез қару жарақты алып алайын, әйтпесе мына маньяк мені өлтіріп тастайды қазір. Қазір міне пулемет алдым, қазір оңбаған өзіңе мә керек, мә саған. Мә, маньяк, өзіңе сол керек, бағана мені артынан пиламен жүріп ұрғаның осы, сен көрдің бе? Маған бағана ұрмау керек еді, ема, базар жоқ, өзіңе сол керек, қазір пулеметпен сен бәрін атып тастаймын, базар жоқ, бағана артынан қоламау керек еді, мына пилаңмен. Мә, маньяк, өзіңе сол керек, базар жоқ, бағана мені артынан қоймап едің, енді қазір сені атып тастаймын осы пулеметпен. Ема, мына жерде не болған екен, е? Мына жерде полицейский машина жатыр, оружиелар жатыр, сонда мына маньяк полицияның бәрін атака жасаған ба? Базар жоқ, бірақ ол түсініксіз. Ема, мында не болып жатыр өзі? Мына маньяк қайдан келген өзі? Жарайды, мына осы полицейский машинаға отырып кетіп қалайын, а то тағы да бір маньяктар шығуы мүмкін, қазір атып тастаймын до конца. Базар жоқ, мына маньяк шынымен өліп қалған ба екен? Ема, ана өліп жатыр ғой маньяк. Жарайды, мен машинаға отырып кете берейін, қазір тағы да болмаса маньяктар келіп қалуы мүмкін, басқа енді білмеймін оны, ауыл вообще бір түрлі екен. Қазір кетіп қалмасам мына ауылдан. Базар жоқ, қазір полицейский машинамен кетіп қалмасам өзім үйіме. Ема, ана маньяктар толпа болып тұр болғанында. Ема, кетіп қалуым керекпін, болмаса мыналар артымнан еруі мүмкін ше. Сондықтан мыналарды қашып кетуім керек, қалай болмаса да. Ема, ана машинаны тормозда ұстамай қалды ғой. Енді машинаны секіруге тура келеді. Ема, ана машина шынымен де сынған ғой деймін, е? Ема, ана маньяктар жиналып алған ғой. Қазір мыналардың бәрін атып тастамасам, а то мені артымнан келе жатыр ғой мыналар. Қазір дробовикпен атып тастайын. Қайда қашып баратсыңдар? Қазір сендердің бәрін атып тастаймын осы пулеметпен. Базар жоқ, базар жоқ. Қашып баратыр ғой мыналарың. Ема, мынау маньяк кәдімгі бағана маньяктың дәл көшірмесі ғой мынау. Ема, базар жоқ, шынымен де пиласы да соныкі, бүкіл денесінің маскасына шейін тура осындай ғой. Сонда осындай маньяктар бүкіл ауылды басып жалған ба? Ема, ондай болса мен шынымен де қашайын, болмаса осындай маньяктар тағы да көп болса менің артымнан келіп мені өлтіріп тастауы мүмкін. Сондықтан мен тез кетіп қалайын мына ауылдан. Базар жоқ, базар жоқ. Енді көлік те жоқ қой, не істеймін мен? Енді жаяу баруға тура келеді. Мына полиция машинасын мен жарысайын, болмаса қазір маньяк та осы машинаға отырып мені артынан келуі мүмкін. Қазір машинаны жарып тастайын. Міне көлікті де бұздым, енді кете берейін. Қазір енді маньяктар мені артынан бармайтын шығар енді. Ема, базар жоқ, мына жерде көлік тұр ма? Қазір осы көлікке отырып өзім үйіме бармасам, базар жоқ, біреу тастап кеткен ғой көлігін. Қазір мына көлігін жөндеп жіберейін. Ема, сөзсіз мына машина шынымен де мықты екен. Ема, мына іші де кәдімгі әдемі екен. Скоростной машина ғой деймін. Қазір осы машинамен мініп өз үйіме бармасам, ема, базар жоқ. Мынау кім? Маньяк қой мынау. Ема, кетті мен. Маньяк мені артыма қалай келіп алған мынау? Базар жоқ, базар жоқ. Міне базар жоқ, өз қалама да келіп жеттім. Енді қазір осы жерден тоқтаймын. Міне өз қалама да келіп жеттім, бірақ мұнда не үшін адам аз? Түсінбей жатырмын ше, осы кезде түн кезде де машина көп болушы еді ғой. Ема, бүгін не адам жоқ па? Түсінбей жатқаным. Қазір қаланың ішіне барып көрейін, не болып жатыр екен мына жерде. Ема, базар жоқ, мұнда не ешкім жоқ па? Түсінбей жатқаным ше. Мен қаланың тура ортасына келіп тұрмын, бірақ ешқандай көлікті көріп тұрған жоқпын, адамдарды да көріп тұрған жоқпын. Түсінбей жатқаным, ема, не үшін бәрі қап-қараңғы өткен мына жерде? Свет жанып тұршы еді ғой хотя бы. Ема, базар жоқ, ешқандай дауыс жоқ мұнда. Түсінсем бұйырмасы, мына қалада не болып жатыр өзі? Ешқандай адам жоқ. Мынау дейін, мынау не болып жатыр мына жерде шынымен де ше? Мүмкін апокалипсис бір нәрсе болып қалған шығар. Бірақ қалай сонда бір күннің ішінде осындай болып қала ма не? Базар жоқ, қазір өз үйіме бармасам. Міне мен өз үйіме де келіп жеттім. Ема, далада шынымен де ешкім жоқ екен ше. Қазір өз үйіме кіріп кішкене жатпасам, а то мынау маньяктан қашам деп шаршап кеттім. Ема, базар жоқ. Бөлмеме барып кішкене ұйықтамасам, что-то басым ауырып тұр ше мына маньяктың кесірінен. Ема, қазір шаршап кеттім ғой мына маньяктың әсерінен.